Бәріне сәлем, құрметті достар, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз қалай? Бүгінгі видеода құрметті көрерменім сұрау бойынша тағы да шығарып отырмын. Бронхитті қалай емдеуге болады және өкпедегі сырылдар, яғни жөтеліп жүрсеңіз соның барлығын осы видеода емін білетін боласыздар. Лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар және достарыңызбен бөлісіңіздер. Ол өте маңызды, өйткені олар да біліп жүрсін. Ал кеттік достар. Ол үшін біз чеснок аламыз достар. Чесноктың 6 басын аламыз. 6 басын ашып дайындап қоямыз. Содан кейін кастрюль аламыз. Кастрюльге 1 стакан су аламыз. Одан кейін газге қоямыз. 5 минут жай отпен газге қойып қайнатып аламыз. 6 чеснок саламыз. Содан кейін оттан алып ингаляцияға дайындаймыз. Орамалыңызды немесе плетіңізді аласыз. Не болмаса өзіңіздің аппаратыңызбен жасауыңызға болады, өзіңіз білесіз. Ингаляция жасар алдында 1 қасық сода салып жібересіз. Ингаляция дайын болды. Ингаляцияны жасаған кезде бірден қатты аузыңызды ашпаңыз. Жаймендеп барып демалыңыз. Сосын мұрнымен демалыңыз. Қайттан ауызбен, қайттан мұрнымен. Солай кезекпен кезек шамалы 1-2 минут демалыңыз. Осы ингаляцияны бірнеше рет жасайсыз, ауруыңыздың асқынуына байланысты. Бұл ингаляция өкпе ауруын, өкпедегі жөтел, өкпедегі сырыл, бронхит, басқа тыныс алу жолдарының ауруларының барлығына ем болады. Видеоны аса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетіңіздер достар. Сау болыңыздар.